Қазіргі таңда қарыз алған адам қарызын қайтармай, қарыз берген адам қарызын ала алмай, адамдардың арасында түсініспеушілік, кикілжіңдер орын алып жатады. Оған қатысты маған да көп сұрақтар қойылады. Қарызымызды қалай алсақ болады? Қарыз алған адам қарызын бермей жүр деген секілді. Бұл тұрғыда дініміз былай дейді. Пайғамбарымыздан жеткен сенімді хадисте, Бұхариде келген: "Мән ахаза амуалан наси юриду адааха аддаллаху анху." Кім адамдардан қарыз алып, сол қарызын қайтаруды ниет ететін болса, Алла тағала оған жәрдемші болады дейді. Мән ахазаха юриду итлафаха атлафахуллах. Кім қарыз алып, оны қайтармауды ниет ететін болса, қайтармауға әрекет жасайтын болса, Алла тағала ол адамды жояды дейді. Сондықтан құрметті бауырлар, қарыз алғандар, бұл қарыз материалды ғана емес, рухани, ақиреттік жауапкершілік. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям басқа хадисінде матлул ғани зулмун, Құдайы келе тұра, қаржысы бола тұра қарызын кешіктірген адам зұлымдық жасаған болып табылады дейді. Ақиретте оның жаны ұсталып тұрады дейді. Яғни қарыз өтелмейінше ол адамның жаны ары қарай жылжымайды. Сондықтан қарызға біз өте үлкен жауапкершілікпен қарауымыз керек. Адам дүниеден өткеннен кейін тіпті оның намазы, ораза сұралмайды. Оның өзге адамдарға қарызы сұралады. Сондықтан қарыз Алланың хақысы кешірімге, адамның хақысы өтеуге негізделеді. Соны ұмытпайық.